Өткен апта соңында Жамбыл облысы әкімінің жаңа орынбасары мен екі ауданға жаңа әкім тағайындалған болатын. Бүгін оларды аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев облыс активіне ресми түрде таныстырды. Еске салсақ, алдыңғы жұмада өңірде бірқатар кадрлық ауыс-түйіс болып, Қордай ауданының әкімі қызметін атқарып келген Рүстем Дәулет облыс әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалған болатын. Ал бұған дейін Мойынқұмды басқарған Мәден Мұсаев Қордай ауданының әкімі, ал Шу ауданының әкімінің орынбасары қызметінде Алихан Балқыбеков Мойынқұм ауданының тізгінін қолға алды. Бердібек Сапарбаев бүгіннен бастап қызметіне кіріскен жаңа басшыларға сенім артып сәттілік тіледі. Нәтижелі жұмыс қойлар басты талап. Берілген тапсырмалардың орындалуын қадағалау негізгі міндеттің бірі. Жауапты салаға жетекшілік жасайтын Рүстем Дәулетке облыс әкімі таңғы 8-ден әр ауданның әкімінен есеп алуда қатаң тапсырды. Саны көп, сапасы жоқ, сан алуан комиссиялардың жұмыстары да сұйылып барады. Олардың да шаруалары ширату қажет. Ал бір емес екі мәрте Мойынқұмды басқарып, Шалғайдағы құмды өлкені гүлдендіруге сүбелі үлес қосқан Мәден Мұсаевқа 9 жолдың торабындағы Қордайды басқаруға беру тегінен тегін емес. Тәжірибесі мол, мықты маман ретінде Қордайдағы тұрақтылық пен келісім экономикасын дамыту сынды маңызды міндеттер тұр. Тоқтарбайұлының мұны жасау қолынан келет деді әкім. Ал Мойынқұмның тізгінін қолға алған Алихан Балқыбековке бұл сала таңсық емес. Ауданның тыныс-тіршілігін 5 саусағындай біле баршаға қойылар басты талап, өңірдің өркендеуіне атсалысу, халықпен тығыз қарым қатынаста ауыз біршілікте тірлік жасау. Ең үлкен мәселе ол тұрақтылық пен бейбітшілік, достық, келісім онсыз болмайды. Біз бекерге бекер емес қой, мемлекет басшысына шыққанымыз бейбітшілік келісім жобасын жүзеге асыру жөнінде. Ол сол ары қарай барлығын жалғасы көріп, тұрақтылық болмайды, өздеріңіз білесіздер, экономикада әлеуметтік мәселелерде ешқайсысы шешілмейді. Біз білекті сыланып жұмыс жасау керек. Ең үлкен мәселе сол тыныштықты ары қарай жалғастыру керек.